Мың алғыс, миллион алғыс аналарға. Аты да, өзі де ұлы тұрар алда. Отан мен туған жермен теңесесің. Нәр алған аналардан даналарда. Тірлікке бастаусыңдар тұнық бұлақ. Таң шапақ сәулесіңдер жарық шырақ. Алғыс — адамның адамға жасаған көмегі, көңілі үшін ризашылық білдіруі. Мен Нұргүл апайыма және басқа апайларға, ата анама алғыс білдіремін. Аллаға өлі рахмет, тілекті мынау жаратқан. Анаға шексіз рахмет, ақ сүт берген толатқан. Әке айтам мың алғыс, ұрпақтар жібін таратқан. Ұстазым, сөзің асыл, баға жетпес. Әр сөзің мың жылда, мың жылда дәмі кетпес. Шәкіртім баласындай қадірлеген ұстазым, мың, ұстазым, мың алғыс саған жетпес. Нұргүл апай, сізге көп көп рахмет және бізге үйреткеніңізге, түсініксіз сөздерді түсініп айтуыңызға рахмет.